Жұлдыз жорамал. Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға бүгін 27 желтоқсанға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Бүгінде тоқтылар аз сөйлесіп, көп жұмыс жасауы керек. Сонда көп істі бітіре аласыз. Адамдардың өз мүмкіндігінен артық сұрауды қойыңыз. Қанағатшылдық етіңіз. Торпақ. Бүгін эмоцияға берілмеңіз. Достардың ортасында демалу сізге өте қажет. Сондықтан жақын жандарыңызға хабарласып, кешіңізді көңілсіздіктен құтқарыңыз. Егіздер. Бүгінгі сіздің позитивті көңіл күйіңіз бүкіл жұмыс күніне қуатын сыйлайды. Тәкаппар болмаңыз, бұл жақсы емес. Шаян. Ақылды және сенімді серіктестің қолдауына жүгінген болсаңыз, жаңа жобаларды бастау үшін жақсы уақыт. Бизнесте өте мұқият болыңыз. Жаңа ілім жинаудан шаршамаңыз, сізге берер пайдасы зор. Арыстан. Бүгін бәріне үлгеруіңіз керек. Кездейсоқ келген ақпарат өте пайдалы болуы мүмкін. Жалған күлімсіреудің артындағы түлкіні көріп тануға тырысыңыз. Алданып қалып жүрмеңіз. Бикеш. Бүгін үйлену туралы ұсыныс жасалуы мүмкін. Ойыңызға мазалайтын сұрақтар келіп жатса, жақын адамыңыздан кеңес сұрап бөлісіңіз. Өзіңіз де қолдау көрсетіп, мұқтаж жанға кеңесіңізді аямаңыз. Таразы. Бір нәрсені жоспарлап отырсаңыз және сіздің жоспарларыңызға біреу немесе бір нәрсе кедергі болса, сіз бұған қобалжымауыңыз керек. Себебі қалай болғанда да осылай болғаны дұрыс. Күрделі мәселелерді шешуге қолайлы күн. Сары шаян. Сенімділігіңізді жоғалтпауыңыз керек. Қайғыға қарсы тұрыңыз. Достарыңызды немесе көршілеріңізді кешкі асқа шақырыңыз және шын жүректен адамдарға ашық болыңыз. Мерген. Бүгін жасалған жақсы істер сізге ішкі үйлесімділік сыйлайды. Көп ұзамай барлық шешімін таппаған жұмбақтар шешілетін болады. Жақындарыңыздың қуанышты көздері сізді жаңа ерліктерге шабыттандырады. Тау ешкі. Жаңа таныстықтар болуы мүмкін. Сіздің күніңіз жазатайым оқиғаларға толы болып көрінеді, бірақ аса қауіпті ештеңе болмайды. Өз ойларыңызды іштеріңізде сақтағандарыңыз дұрыс. Су құйғыш. Бүгін біреудің көмегіне сенбеуіңіз керек, себебі сіз көмек күткен адам сіздің үмітіңізді ақтай алмайды. Аузыңызды ашып жүре бермей, жылдамдылық танытып, аздап болса да айлаға көшіңіз, болмаса өзгелер алдап кетеді. Балықтар. Өзіңізді жақсы көріп, жиі ұнатуды бүгіннен бастаңыз. Өздеріңіздің жалқаулықтарыңыздың ықпалына түсіп кетіп жүрмеңіз. Кейінірек жоғалған уақыттың орнын толтыра алмай қаласыз. 27 желтоқсанға арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын. Жұлдыз жорамал.